Алматыдағы Алтын Орда базарында бәсекелес бола алатындай тағы бір сауда нысанын салу керек. Сонда ғана атышулы базардағы жағдай реттеліп, көлеңкелі бизнеске тосқауыл қоюға болады дейді алматылық сарапшылар. Президенттің де назарына іліккен мәселе қалай шешілмек? 10 мыңға жуық адам сауда жасап, нәпақа тауып отырған базардағы ахуалмен тілшіміз Нұрсұлтан Тілектесов танысып қайтты. Күніге сол 200 жәшік, 300 жәшік сатамыз. Сауда жақсы жаман емес болып отыр. Диетті қазір 200 теңгеге төмендеді, бізде 200 теңгеге төмен сатып отырмыз. Күніне 10-15 мыңға жуық адам келетін Алтын Орда базарында сауда қызып тұр. Бизнес нысандағы көлеңкелі тауар айналымы мен басқа да ереже бұзушылықтарды жоюға президент те пәрмен берген. Ал базар басшылығы тек ұсақ заң бұзушылықтар тіркелгенін айтып отыр. Алтын Орда базары заңнамада көрсетілгенде ережелерге сай жұмыс істейді. Дегенмен кейбір олқылықтар болғаны рас. Президентіміз айтқандай жұмыс істемеген адам ғана қателеспейді. Біздің әкімшілік, бақылаушыларымыз саудагерлер арасында жүйелі түрде түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Аумағы 24 гектарды алып жатқан базарда 5 мыңнан аса сауда нүктесі бар. Ал жалғалушылар саны 2500-ден асып жығылады. Сарапшылар Алтын Орданы жабуға үзілді-кесілді қарсы. Себебі 10 мыңға жуық адам дәл осы жерден нәпақасын тауып отыр. Егер де олар сол заңды түрде жұмыс істесе, оларды көлеңкеден шығарып, оларды есепке алу керек. Жеке кәсіпкер ретінде тіркеуге алынып, олар өзінің салығын, жаңағы төлемдерін барлығын мемлекетке өткізу керек. Алтын Орда осындай екен, ол анаған тиісті екен, мынаған тиісті екен деп, оны жауап қою бұл дұрыс емес. Оны ақырын сол заңды түрде қатардағы бір бәсекелестік ортаға кіргізу керек деп ойлаймын. Ал алматылық экономистер алып шаһардың шығыс бөлігінде тағы бір базар салу керек дейді. Бұл көлеңкелі бизнеске тосқауыл қойып, әрі бәсекелестік ортаны қалыптастырады. Президент назарына іліккен сауда нысандағы жағдайды реттеу үшін мемлекеттік кірістер комитетінің мамандары араласады. Нұрсұлтан Тілектесов, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысынан.